Ya жасөспүрүмдөр арасында электронды темекі тұтыну 4 жыл ішінде 3 есе өскен. Бүгін мәжілісте депутаттар осындай мәселе көтерді. Олардың айтуынша, дүкендер заңды белден басып темекілерді балаларға да еркін сатып жатыр. Сондықтан қыздырылатын шылым түрлеріне түбегейлі тыйым салуды ұсынды. Балалар электронды темекінің хош иісі мен әдемі дизайнына қарап татып көруге талпынады. Оның үстіне дүкенде бұл өнімдер тәттілер мен сағыздардың жанына қойылады. Соның салдарынан 11 мен 15 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасында электронды темекіні тұтыну 4 жыл ішінде 3 есе өскен. Ал ұлдардың 15, қыздардың 6% электронды темекіні бір рет болсын қолданып көрген. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының Қазақстанда жүргізген зерттеуінің қорытындысы. Жай ғана түтін шығаратын жайды. Бұл сияқты. Оның өзі дұрыс емес. Темекі тартудың басы сол. Магазиндерді толып тұр ғой электронды темекі. Конечно, тартпасын. Тартқаны денсаулығын құртады ғой. Бірнеше рет қайталана беретін болса, онда магазиндерді жабу деген сияқты. Немесе де бағасын қымбаттату себебі ол қол жетімді болғандықтан оны барлығы алады. Расында да бұл темекінің бағасы орташа есеппен 2000 теңгеден аспайды, ал зияны қарапайым шылымнан бірнеше есе көп дейді мамандар. Электронды темекінің құрамында сұйықтық болады. Ол сұйықтық онкологиялық канцерогендерге тола болады. Оны жас бала ауызға салып, жаңағы тыныс алған кезде ол миға тез барады, және де өкпесіне тез барады. Миға тез барып, ол миды зақымдайды. Ол жерде рак клеткаларын тудырып, жас өспірімдерде рак қазір өте белең алып жатыр. Бірақ бұл қауіпті өнімнің жарнамасына шектеу жоқ, өйткені арнайы заңда тиісті тетіктер қарастырылмаған, сондықтан сауда орындарын тексеруге мүмкіндік жоқ. Халық денсаулық және денсаулық сақтау жүйесінің туралы кодексте темекі өнімдерін, оның ішінде электронды өнімдерді сөрелерге қоюға тыйым салу туралы норма болуына қарамастан, сатушы кәсіпкерлер заң сақтамайды. Осыған байланысты депутаттық сауалда қойылған мәселелерді қарауға және елімізде вейптер мен оның басқа түрлерін сатуға толығымен тыйым салу бойынша шаралар қабылдауға ұсыныс беремін. Қазіргі таңда әлемнің 32 елінде вейптерді сатуға тыйым салынған. Олардың қатарында Дания, Норвегия, Канада, Сингапур, Малайзия сынды дамыған мемлекеттер бар. Ал Қазақстанда бұл мәселенің әзірге басы ашық. Серік Селебайұлы, Жанболат Қобдабай, Бақтияр Омар, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.